Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Қазақстанның ежелгі тарихы пәнінен үшінші дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы тас ғасырының жалпы сипаттамасы палеолит және мезолит дәуірлері. Дәрісте қарастырылатын сұрақтар: бірінші сұрақ алғашқы адамдар және олардың даму сатылары, екінші сұрақ ежелгі орта және кейінгі палеолит дәуірі ерекшеліктері, үшінші сұрақ мезолит дәуірі сипаты ерекшеліктері шаруашылығы, және төртінші сұрақ тас құралдары түрлері мен жасалу техникасы деп аталады. Өткен сабақта естеріңізде болса, біз Қазақстанның ежелгі тарихының деректері мен тарихнамасын қарастырдық. Сол кезде тарихнаманы айтқан кезде ежелгі Қазақстан тарихының тарихнамасын археологтардың көптеген еңбектері толықтырды. Яғни ол археологтар біздің Қазақстан территориясының палеолит, мезолит, неолит дәуірлерін зерттеп көптеген еңбектерін қалдырды деп айтқан болатынбыз. Енді осы тікелей дәуірлерге көшеміз. Яғни біздің алғашқы сол тақырыбымыз палеолитке қатысты болады. Тас дәуірінің ежелгі палеолит, мезолит дәуірлерін қарастырамыз. Жалпы тас дәуірін үш деп ойлаймыз, да, білесіздер. Палеолит дейміз, мезолит дейміз, неолит дейміз, неолитті де қосамыз. Енді мына бізде дәріс бойынша бірінші сұрақ адамның пайда болу туралы, тарихшы ретінде сіздер адамдардың пайда болу туралы жалпы мағлұмат болу қажет. Жалпы мектептен сіздер өттіңіздер, талай тест сұрақтарында кездесті, иә. Дегенмен де бір шамалы жіктеп айтып кететін болсақ, адамның пайда болуының өзі ғалымдардың есептеуі бойынша бұдан 4 миллион жылдан бастап алғашқы адам тәріздес маймылдардың, яғни приматтардың өмір сүргені деп белгілейді. Яғни гоминид деп мына жерде ең алғашқы деп көрсетіп отырмын, бірақ ол 2.5 миллион деп көрсеткенмен, ол оған дейін, яғни 2.5 миллионға дейінгі гоминидтердің болғандығын айтып отыр. Яғни қара дұрыстап айтып жүретін болсақ, бұл жерде біздің заманымыздан бұрынғы 2.5 миллион аралығында дриопитектер деп аталған маймылдың түрлері өмір сүрген. Яғни олар дрос, жаңағы гректің ағаш, питекус маймыл, ағаштың басында өмір сүрген маймылдар төрт аяқтап жүрді. Олар әлі адам типіне енбеді. Сондықтан олар дриопитектер деп алғашқы адамдардың маймыл, жаңағы таралған маймылдардың түрлері ретінде саналады. Одан кейін австралопитектер, латынша австралус оңтүстік дегенді береді. Яғни оңтүстік территорияларды мекендеген маймылдардың жаңағы адам тектес маймылдар десек те болады. Адам тектес маймылдар, енді міне бұдан көрсетіп отырғандай, бұл 2.5 миллион жыл бұрын Шығыс Африкадан табылды алғашқы бұның сүйек қаңқалары. Енді одан кейінгі кезең питекантроп деп аталады. Біздің заманымыздан бұрынғы 800 және 500 мың жыл бұрынғы аралық, яғни оңтүстік Шығыс Азиядағы Ява аралынан табылды. Және айтып кетуіміз керек, біздегі Қазақстан территориясында да алғашқы адамдардың өмір сүрген уақытын біз белгілейміз. Оңтүстік Қаратауда 800-140 мың жыл аралығын мекендеген адамдардың сүйегі сол Қаратау жотасы мен Қарасу тұрағынан табылған болатын. Сонда мынау адамдардың даму сатысының питекантроптан бастап біздің Қазақстан территориясындағы өкілдерінің өмір сүргендігі туралы қорытынды жасай аламыз. Келесі дамыған түрі синантроп, яғни Қытайдағы Чжоу Каудзян үңгірінен 500-200 мың жыл бұрын табылған. Одан кейінгі келесі сатысы неандертал, Өзбекстандағы Цискас үңгірінен табылған 240 мың жыл бұрынғы, және кроманьондық Францияның кроманьон үңгірінен табылған 40 және 35 мың жыл бұрын деп белгіленеді. Енді осы адамдардың даму сатысына келген кезде әртүрлі ғалымдар түрлі пікірлер айта отырып мынадай қорытынды жасап отыр. Ең бірінші, сонымен маймыл тектестерді дриопитектер төрт аяқтап жүреді. Одан кейін австралопитектер, бұлар жайлап, бұлардың басты ерекшелігі күлме, жаңағы ағаштардың азаюы климатқа байланысты, олар енді жерде жүрді көбіне, және екі аяққа күшталып қолдарын, екі қолын көтере бастады, икемдере бастады зат ұстауға. Сондықтан да бұл австралопитектерді деп жазып отырған себебіміз жаңағы ғана таблицада ең алғашқы аяқ тік жүретін, тік жүре бастаған маймылдар түрі, иә. Одан кейін презижантропты белгілеп отырған себебіміз жаңа еңбек етуге қабілетті адам. Мына австралопитектер әлі санасы жаңағы жануардың, аңдардың инстинктісінде дамыды.
инстинкттерінде жасады кейбірі нәрсе ойлау болған жоқ. Мына президенттікте ең алғашқы еңбек етуге қабілетті адам екен, шебер адам деп соны белгіледі. Содан жаңағы келтіргенмен мынау Алдыбай Шапқұлдың айтып отырмын, одан кейін жаңағы Қазақстан территориясындағы алғашқы адамдар, жаңағы қиыр қаңқалары, жеке конторлардың замандастары. Енді ежелгі Қазақстан тарихи кезеңдерге бөлетін болсақ, тас дәуірінің өзі жаңа мына да енді шартты түрде былай белгілейміз. Сіздер білесіздер, жалпы Қазақстан тек тарихи пәндерде тарихта кезеңдерге бөліп оның шартты түрде белгіленеді. Ол қатып қалмайды, ол табылған деректерге байланысты, ғалымдар өздерінің зерттеген деректеріне байланысты әртүрлі кезең жылдарды ұсынып жатады. Одан кейін палеолит, мезолит, неолит деп үш дәуірге бөлеміз. Бүгін біздің қарастыратынымыз осы палеолит пен мезолит. Палеолитті көне тас дәуір дейміз, қараңғы уақыттың 2.5 миллион, 2.16 миллионнан және біздің заманымыздың бұрынғы 12 мың жылдықтар аралығын қамтиды. Мезолит 12-ден 5 мың жылдықтар аралығын қамтиды. Неолит 5-ден 3 мың жылдықтар аралығын қамтиды. Екі палеолиттің өзі үшке бөлеміз, ерте, орта және соңғы палеолиттер. Алғашқы адамдардың осы палеолиттің ерте кезеңінде айналысқан кәсіптер аң аулау, терімшілік. Олардың баспанасы табиғи үңгірлер болды. Үңгірме қуыста тас таудың шатқалдарында өмір сүрді. Бұл ерте палеолит айтып кетуіміз керек болды, ұзақ уақытты қамтыды. Ұзақ уақытты қамтыды. Қараңыз, 2.6 миллионнан 12 мың жылға дейін уақыт. Ал бір жерлерде, ой, кешірсер я, біздің заманымызда 140 мың жылға дейін. 2.5 миллионнан 2.6 миллионнан 140 мың жыл аралығын бізге палеолитте. Орта палеолитте біздің заманымызда 140 мыңнан 40 мың жылдар аралығын дейін. Мұнда ертедегі адамның дамуы, мәдениетінің дамуының жаңа кезеңі болуымен ерекшеленеді. Орта палеолитте Қазақстан территориясында қандай өзгерістер болды десек, жаңа үлкен тектоникалық өзгерістер болды. Таулардың түзілуі, құрылуы, яғни өзгерістер болды. Өзен сулардың өзгерістері. Тоқан су басқан бұл кездерде. Осы кезде сол территориялық жаңағы табиғи өзгерістерге байланысты қайнаттарында жаңа түрлері пайда болған. Пілдер, жүніс ирек, мамонттар, жазық далада түйе, қара құйрық бөкендер болған. Адамдардың тіршілігін айтатын болсақ, орта палеолит адамдарының негізі біздердің жаңағы басында келтірген мына сатылар бар ғой. Мінекей, неандертал кезең. Неандертал адамы сол бізде орта палеолитпен сәйкес келеді. Қара, орта палеолитте Қазақстан территориясында, яғни неандертал адамының өкілдері өмір сүрді. Негізгі түрі кескінінің жаңағы қалпын суреттейтін болсақ, қысқа мойынды аса ірі тісі бар, сөйлеу қабілеті дұрыс қалыптаспаған, негізгі кәсібі аң аулауда терімшілік болды. Және бұл кезде де аңды қауым болып бірігіп топпен аулаған. Және тағы да бір ерекшеліктерінің бірі шақпақ тастарды бір біріне үйкелеу арқылы отты шығаруды үйренді. Яғни отты шығаруды үйренген біз орта палеолит кезеңі деп сипаттайды екенбіз. Алғашқы діни наным қалыптаса бастады. Алғашқы дін, яғни магия, сиқырлылық деп табиғаттағы сиқырлыққа сену және бұл кезде өлікті бір қырына қарай жатқызып аяғын бүгіп жерлеу де болған. Яғни неандертал адамдары адамды жерлеген. Бұл яғни жайлап болса да бұрынғы маймыл тектес адамдарға қарағанда саналарының өскендігін көрсетеді. Келесі үлкен дәуір соңғы палеолит. Біздің заманымыздан бұрынғы 40-35 мың жылдан бастап, біздің заманымыздан бұрынғы 12-13 мың жылдар аралығын қамтиды. Бұл кезде жер шарының барлық климаттық аймақтарына терең тарай қоныстанған адамдардың арасында нәсілдер мен нәсілдік топтар қалыптаса бастайды. Яғни бұл туралы тағы да айтылады. Адамдардың негізгі белгілерін айтып берейін. Бірінші, адамдардың рулық қауым мен топтық ұжымдары қалыптасады. Рулық қауымдар барлық жерде алдымен отбасының қамқоршысы, бала өсіруші, ананың жан жағына топтасады. Яғни қауымда әйел адамның рөлі жоғары болды. Бұны біз рулық матриархаттық қауым деп, рулық аналық қауым деп атаймыз.
Аналық рулық ру өзара қандас туыстық арқылы біріккен және шешелер жағынан шыққан тегі бір адамдардың экзогамиялық тобы болды. Жаңа келтіргендей нәсілдік алғашқы айырмашылықтар пайда болды бұл кезде. Дене құрылысы адамдардың қалыптаса бастады, әр өңірге байланысты, территориялық климаттық жағдайға байланысты. Адамдардың қалыптасы оның тік жүруі, оң қолымен жұмыс істеуі сипатталды, және ойлау мен сөйлеу, ойлау мен түсінікті ойлау және түсінікті түрде сөйлеу қабілетінің дамуы да осы кезеңде жүзеге асты. Яғни тік жүруі, оның жұмыс істеуі, оның келесі қабілеттерінің дамуына әсер етті. Бірігіп жұмыс істеу арқылы, бірігіп аңаулау кезінде, бір-біріне ыммен білдіру, түсіндіру деген сияқты әуелі ымдасу, одан кейін бар ол белгілі бір сөздің шығуына алып келді. Және еңбек қызметінің күрделенуіне байланысты ет тағамы үлесінің барған сайын көбейді. Етті жеген сайын ол жаңағы білесіздер, ол құнарлы ғой ет. Ол адамдардың денсаулығы нығая түсті. Және мен жоғарыда кетіп кеттім, оттың пайда болуы. Оттың пайда болуы белгілі бір тамақты пісіріп жеуді алып келді. Яғни піскен тамақты жеуі адамның жасының ұлғаюына, денсаулығының нығаюына алып келді. Естеріңізде мен бұны айтайын. Жалпы біліп жүріңіздер, алғашқы тобыр кезде, мынау палеолит кезеңінде алғашқы мынау жаңағы маймылтектес адамдардың өмір сүру уақыты 20 жастан аспаған. Себебі оларға біріншіден олардың қорегі өте нашар болды, олар шикілі жеді және қауіп қатер оларға өте көп болды. Табиғаттың жыртқыш аңдарға ылғи жем болды. Сондай сияқты олар өмір сүре алмады. Ал мына кезде ойлау, сөйлеудің дамуымен байланысты олар еңбек қызметі күрделеніп қорғана алды жаудан. Жаңағы қолды пайдалану, қолы оң қолмен жұмыс жасау деген сияқты мұның өзі жаңағы жыртқыштарға қарсы тұруда белгілі бір ықпал етті. Дамуы яғни иә адамның физиология жағын жетілуі оның ұзақ өмірдің сүруіне де әсерін тигізді. Қан араласуының зиянын болдыртпайтын табын ішіндегі жыныс қатынастарына шек қоя бастады. Бұдан кейін бұрын тобыр кезінде барлығы бір топтағылар бір бірімен үйлене былай қосыла беретін болса, одан кейін келесі кезеңдерде бір руымен келесі руының ғана адамдар арасында неке қатынастар болды. Экзогамиялық некеде адамдардың бір коллективінің еркектері адамдардың екінші коллективінің әйелдерімен некелік қатынаста болды. Кейінгі палеолиттік адамдар негізінен Европада, Азияда, Африкада қалыптасқан еуропоидтық, монголоидтық, негроидтық нәсілдегі адамдар болды. Яғни сонда бұдан шығатын қорытынды кейінгі палеолиттен нәсілдер қалыптасты дейміз. Мысалға монголоидтық белгілер шыққан Чаукаудан жаңағы синантроп адамы біздің жоғарыда келтірген бұл монголоидтық белгілердегі нәсіл екен. Келесі дәуір бұл мезолит дәуірі. Мезолит дәуірінің ең басты табысы өнертабысы садақ пен жебе болды. Бұл кезде климатта өзгеріс болды, мұздықтар еріді дейміз иә. Мұздықтар ерігеннен кейін жануарлардың да түрі, аңдардың жануарлардың түрі өзгерді. Ұсақ аңдар, құстар, жылдам жүгіретін ұсақ аңдар көбейді, пайда болды. Осы кезде сол тез жүгіретін ұсақ аңдарды ұстауға ыңғайлы садақ пен жебе пайда болды. Сонда қарап отырсақ балалар, еңбек құралдарының жетілуі де табиғаттың өзгерісіне байланысты жануарлардың түрінің қалыптасуымен тікелей байланысты екен. Міне осының барлығын біз тарихи даму заңдылықтары деп атауға болады. Яғни климат өзгерді, климат салқын кезде ірі жануарлар болды, климат өзгерді, ұсақ аңдар пайда болды. Осы ірі аңдарды аулайтын кездегі олардың еңбек құралы бөлек болды және ұсақ аңдарды аулаудағы олардың еңбек құралдары бөлек болды. Яғни садақ пен жебені ойлап табылуды әрине өндіріс күштерінің дамуында үлкен мәнді революция болды. Яғни үлкен текіріс болды. Адамның шаруашылық өмірінде түбірлі өзгерістерге алып келді. Садақ пен жебеден басқа сол кезде микролиттер, үшбұрыш, ромбы, трапеция, сегмент тәрізді ұсақ қалақтар пайда болды. Бұл кезде адамның ойы бұрыннан да жетілді. Яғни еңбек құралдарды олар мүмкіндігінше ұсақтап жіңішке микролиттерді жасай алуы, оған санасының жетуі,
еңбек құралдарын өте қолайлы пайдалануға алып келді. Тағы да бір үлкен ерекшелік жануарларды қолға үйрете бастады. Дәнді дақылдарды да еге бастады. Үйрене бастады, егеді білді. Осыған орай шаруашылық түрлері өзгеріп отырды. Жаңағы мынау неандертал адамына қатысты айтылған олардың жаңағы нелері. Қандай нәрселер жасай алды, мысалы жерлеу орылғандығы, олардың молалары бөлікен топтардың баспана, бір топ адамдардың баспанасы болған күндерде болғандығы, ғалымдар зерттеді, сосын жаңағы қалай жатқызғандығы, қабірлерге, мысалы қабір жерлеу ғұрыптары айтылып отыр мына жерде. Төртінші сұрақ, бізде еңбек құралдары, тас құралдар дейміз, және олардың жасалу техникасына келетін болсақ, ежелгі палеолитте шапқылар мен өзек тастары ең басты еңбек құралдары болды. Олар мұндай еңбек құралдарды олдувейлік деп аталады, яғни қырын өткірлеу үшін ұрып жұқартылған малта тастар мен дөрекі ауырта сынықтары, яғни шоппелер болды. Шоппелер, мен қазір суреті бар, неге қараңыздар. Үлкен-үлкен ірі тастар, шоппелер. Келесі, орта палеолиттің еңбек құралдарына келетін болсақ, тасты өткірлеу бұрыштау, қырып жону құралдарын меңгергені байқалады. Ауыр салмақты тік бұрышты ұсақ шақпар, шақпақ тастар, осы кезде ежелгісі болса, осындай мұндай тастар орта палеолиттегі бөрі қазған, тәңір қазған шабақты мекендерінен табылды. 5000-ға жуық тас құрал табылды. Осы бөрі қазған мен тәңір қазғанды балалар 60% зерттеп, сол жерде осы еңбек құралдарын ол төрт топқа болып көрсетіп жіктеп береді. Осы айтып кетуіміз керек, оңтүстік қазақстанның палеолиттік ескерткіштері деген әйгілі еңбегі бар 60%-тың. Қазанғап шатқалынан да тастан жасалған 300-ге жуық еңбек құрал табылған. Келесі Қарасу тұрағынан да 1500-ға жуық еңбек құралдар осы орта палеолитке жататын табылған. Тағы да басқа орта палеолитке жататын тұрақтар, Сарыарқа тұрақтары және Балқаштың солтүстік жағалауындағы ежелгі адамдардың тұрақтарын өткізу керек. Бұл жерден де көп деген тас құралдар табылады. Кейінгі палеолитке жататын еңбек құралдар айтатын болсақ, дөңгелек күзінді құралдардың орнына призмалық өзек тастар алмастырды. Еңбек құралдары мен аң алуға арналған құралдар, үйреу мен кесу құралдары, қырғыш пен жонғыштар, найза ұштары, кескіштер пайда болады. Жаңағы ерте палеолиттің құралы, мезолиттің еңбек құралдарын айтатын болсақ, садақ пен жебеден басқа осы кезде микролиттер, үшбұрыш, ромбы тәрізді, трапеция тәрізді, сегмент тәрізді ұсақ қалақтар пайда болды. Міне қараңыз, бұл мезолит дәуірінде құралдар басқаша жинақы ұқыпты жасалынған. Қортындай келе айтатын болсақ, сонымен жер бетіндегі алғашқы адамдар, яғни тік жүре бастаған адамдардың уақытын 2 және 2.5 миллион жылдар деп белгілейміз. Ал Қазақстанда бұл заманнан бұрынғы 800-900 жыл аралығы мекендеген. Таз дәуірі бірнеше кезеңдерге бөлінеді. Әр дәуірдің өзіндік ерекшеліктері бар. Ол шаруашылық формаларына байланысты, ол адамдардың жетілуіне байланысты, ол еңбек құралдарының түрлеріне байланысты және күнделікті өмір салты, әлеуметтік ұйымдасуына байланысты әртүрлі ерекшелікке ие болады. Адамның еңбек кәсібінің саласы кеңейген сайын оның сипаты да сапасы да өзгерді. Яғни адамдардың әлеуметтік ұйымдасуын тобыр, қауым, рулық қауым және тайпалық қауым деп бөлеміз. Осындай құрылымдардан өтті. Қазір ең соңғысы мемлекеттік әлеуметтік ұйымдасуын дейді мемлекеттік. Тас дәуірінде ұзаққа созылған рулық қауым дәуірі болды. Онда ұжымдық еңбек және өндіріс құралдарына ортақ меншіктен болды. Және тас құралдары тас дәуірінің өн бойында жетілдіріліп дамып отырды екен. Бетті сұрақтарына қойылып отыр осы дәріс бойынша. Сіздер осыны дайындалып келесі YouTube-тан дәрісті көріп алғаннан кейін осы сұрақтарға дайын келулеріңіз қажет. Алғашқы адамдар даму сатыларын археологиялық кезеңдерге сәйкестендіріңіз. Мысалға айталық, неандертал орта палеолитке келе ма, ерте палеолитке келе ма деген сияқты соның сатыларын сәйкестендіресіз. Екінші сұрақ,
осы Қазақстан территориясынан табылған ежелгі адамдардың іздері қай дәуірге жатады, дәуірлері бойынша сипаттайсыз. Өрі қазған тәңірі қазған жерлерінен табылған еңбек құралдарының кезеңдерін анықтайсыз, сипаттарын бересіз. Және палеолит дәуірінде еңбек құралының құралдарын, техникаларын атап бересіз. Ерте палеолитте қандай техника болды, орта палеолитте қандай техника болды. Және малтатас мәдениеті мағынасын түсіндірді. Дәріс соңында табиғатқа тұр, осыны қарайсыздар. Не осымен балалар біздің сабағымызды аяқталды.